وَإِذَا أَرَادَ أَنْ يَعْمَلَ حَسَنَةً dedi. فَلَمْ يَعْمَلْهَا فَاكْتُبُوهَا لَهُ حَسَنَةً. Yende bir adam oyunda bir savab amaldı istegisi gelip jürdü. Savab amaldı istegisi gelip jür. Oyunda айтты да будильнигін алды. Ертең таң намазына мешітке барам деді қараш. Таң намазына мешітке барам деді. Будильник тұрып қойды. Сөйтті де ұйықтады. Ұйқысы қатты екен, батырдың ұйқысы қатты болады. Ұйықтап қалды. Ұйықтап қалды. Торса күн шығып кеткен. Алла субхана тағала анау сауапты істеуді ниет еткендігі себеп болған сол сауапты жазып қойыңдар деп жатыр. Сауапты істеуді ниет еткендігі себепті сол сауапты жазып қойыңдар деді. Бір жол жұқаны көрді. Барды да осыған бір 10 мың теңге берейінші деді. Портменін алды, ашып қараса 10 мың теңге шығу екен. Бере алмай тұр. Оған сол 10 мың теңгені бергеннің сауабы жазылыпты. Қараңызшы, бір амалды істеймін деп ниеттеніп жүріп, соны істемей қалатын болса, ниеті үшін де сауап жазар екен Алла Тағала. Ниеті үшін де сауап жазар екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Бухари және Муслим риветкенде айтты ғой. Уа иннама ликулли мриин ма науа деп. Шын мәнінде әрбір адам өзі ниет еткен нәрсесіне жетеді демеді ма? Қараңызшы. Фа ин амилаха фактубуха лаху би ашри амталиха иля 700 дыъф. Ал егер сол амалды істейтін болса, таң намазына будильник қойып жатты, сол будильникпен оянды, дәретін алды, сөйтті де мешітке барды. Оған 10 еседен 700 есеге шейін сауап жазыңдар деді. 10 рет азанда будильник қойып тұрып, таң намазына барғаннан 700 рет азанда будильник қойып, таң намазына барып келгенге дейінгі аралықтағы сауап жазып отыр да. Алла Тағала қандай керемет. 700 рет барып келген деген 2 жыл бойы таң намазына барып келгеннің сауабын сол кезде бір істеген амалына жазып қойып жатыр да. Бір адамға 10 мың теңге бермекші болдыңыз да, партменіңізді алдыңыз, 10 мың теңгені алып бердіңіз бір жоқ-жұқаға. Алла субхана ва тағала оны 10-ға көбейтсеңіз 100 мың ба? 100 мың теңге берген, ең кемі 100 мың теңге берді деп жазып қояды да. Мына жаңағы Алланың бұйрығымен жаңағы періштелер. Ал арысы 700 есе болса ше, 700 есе болса ше, онда қандай болып жатыр? 7 миллион теңге берді деп жазып қойдықаныш. 10 ақ мың теңге берді да. Бірақ Алла тағала 7 миллион теңге берді деп жазып қойды да. 7 миллион теңге берді деп жазып қойды. 1000 ақ теңге бердіз. 700 мың теңге берді деп жазып қойдықаныш. Каспи Голдпен аударып жібердіз. Бір мешіт көріп отырыңыз. Бір мешіт шықты да. 1000 теңге садақа беріп жібердіз да. Бірақ сізге ол жерде 700 мың теңге садақа берілді деп сауап жазылады. Одан бөлек ол жерде қанша адам намаз оқса, қанша адам зікір татса, қанша адам құлшылық жасаса, оның да сауап жазылады. Бір медресе, медресенің несі келді парақшасында несі шықты. Жәрдем алдызда 1000 теңге жіберіз, 700 мың теңге берілді деп жауап жазылады, сауап жазылады. Одан бөлек сол жерде оқып жатқан тәлімгерлер қанша адамға үйретсе, өздері қанша білім алса, қанша адамға білім үйретсе, соның барлығы анау білімдер тоқтамайды білесіз. Біреуден біреу алады, біреуден біреу алады, біреуден біреу, яғни қияметке дейін сізге сауап жазылып тұра береді. Сіз қабіріңізде жатсаңыз да 1000 ақ теңге сауап садақа бересіз. 1000 ақ теңге садақа бересіз. Ол 700 мың теңге садақа берді деп жазылып қойылды амал дәптеріңізге. Әрі ана білім талап етушілер жасап жатқан құлшылықтары, ізгі амалдары, өзгеге үйреткендері, одан үйреніп өзге одан үйренгендердің құлшылықтары, ізгі амалдары, өзгеге үйреткендері, одан үйренгендердің құлшылықтары, ізгі амалдары, өзгеге үйреткендері, күнәдан тыйылғандар, қараңызшы, қалай есептеңізші. Миллион, триллион қанша, субханалла, Илон Масктың бүкіл дүниесіндей дүниені сіз 1000 теңгемен садақа қылып жіберіп жатсыз да. Ертең қияметке барған кезде сол Илон Масктың жаңағы 178 миллиард доллар бар ма или 400 миллиард доллар кетті ма, сонша доллардан да көп долларды сіз Алла жолында садақа қандай зауап келіп тұр да сізге. Түсінбейсіз да сіз. Мынаның бәрі қаяқтан келді деп.
Сүйтсе сізге есептеп беріп жатыр да. Әй, сен 1000 теңге бердің ба? Бердің. Оны біз 700 теңге деп жаздық па? Жаздық. Олар жаңағылар құлшылық қылды, басқа қылды, сауаптар қиямет кешен тоқтамады ма? Тоқтамады. Сізге осылай сауаптар келіп тұрды қараңызшы. Алла Тағаланың кеңшілігін.